Елорданың 25 жылдық мерейтойы кең көлемде аталып өтілуде. Түскі дейін Астанада түрлі мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Ал қазір Open Air концерт өтіп жатыр. Кеште кімдер өнер көрсетіп жатқанын шараның басы қасында болған тілшіміз тарқатып айтады. Мерекені сезініп жатырмыз. Open Air мерекелік концертіне келген тұрғындардың саны өте көп. Елімізге белгілі әншілер өз репертуарларындағы танымал әндерді орындап жатыр. Атмосфера ерекше. Осы тұста қаламызда өткізіліп жатқан іс-шаралардың ұйымдастырушылары Астана қаласы әкімдігінің креативті индустрияларды дамыту орталығының PR маманы Арай Әлімбековаға сұрақтар қойсам. Ең әуелі бас қаламыздың 25 жылдығы құтты болсын. Ең бірінші сауалым, мынау бүгінгі Open Air концерті сағат нешеге дейін жалғасады? Қандай өнер жұлдыздары келеді деп күтілуде? Саламатсыздар ма барша көрермендер. Бүгін Open Air-ға өте көптеген әншілер шақырылуда. Қазыбек Құрайыш, өздеріңіз тыңдап тұрғандай міне қазір Ғаділбек Жанай орындап жатыр. Аука келеді және ең сүйікті халықтың сүйікті әншілерінің бірі 91 тобы болады. Мирас Жүгінісіпті күтілуде және біздегі құпия әншіміз бар. Соны әлі құпияда ұстаймыз. Ол кісі біраз өзінің әлеуметтік парақшасында жариялаған болатын. Кім келетін бірақ та халық көп деген күтіп отыр ол кісіні. Жалғасады бізде сағат 22:00-ге дейін. Екінші сұрағымыз, ертең осы қала күнінде қандай іс-шаралар ұйымдастырылады? Ертең осы экспо алаңында Кітап фест фестивалі болады. Оқырмандарға арналған екінші амфитеатрда жаз фестивалі болады. Рахмет жауабыңызға, берген ақпаратыңыз үшін рахмет. Open Air концерті әлі де жалғасып жатыр. Тұрғындар өздерінің сүйікті әншілерінің орындауындағы әндерді тыңдап, уақыттарын көңілді өткізе алады. Әл-Фараби Серіков, Мейрам Жүнісов, Хабар 24.